Осыдан бірнеше сағат бұрын солтүстік Корея лидері Ким Чен Ын жұбайымен Бейжіңге барды. Ол Қытай астанасына президент Си Цзиньпиннің шақыруымен сапар шегіп отыр. Ким мұнда қаңтардың 10-ына дейін болып саммитке қатысады. Кейбір бақылаушылардың ойынша солтүстік Корея басшысы осы жылдың басында ақш президенті Дональд Трамппен кездесуі мүмкін. Сол келіссөздер қарсаңда оған Қытай мен позициямен үйлестіру қажет болып отыр. Айта кету керек, Вашингтон мен Пекиннен бүгінде Корей түбегін ядролық қарудан тазарту мәселесінде толық келісе алмай келеді. Және де Ким Чен Ын Құрама Штаттар санкцияны жеңілдетпесе, солтүстік Кореяға қысым жасауды доғармаса, басқа жолды таңдайтынын ескертіп отыр.